Birer künde Evropa'nın ırı logistikalı kompaniyası Transkaspi arkayı alğışkı jükte Kıtay'dan Germania'a jetkizedi. Osılayışa Orta Azia dälizi damıtuğa nemiz tarapı bastamaşı boldı. Aptar alğında Astanada halıqaralık volontörler forumu öttü. Oğan әлемнің 30-дан астам елінен келген волонтерлер қатысты. Форумға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев арнайы келіп қатысты. Әділетті Қазақстанда адал азаматтар құрады. Менімше барлық еріктілерді адал азаматтар деуге болады деген президент сөзі волонтерлерге берілген зор баға деп білеміз. Қай елде болмасын, ізгі ниеттегі игілікті істер басында волонтерлер жүреді. Әділетті Қазақстан негізінде осы волонтерлер қалайтыны сөзсіз. Елдегі еріктілердің еріңгіші әсіресе осындай апат кезінде анық көрінеді. Кешегі Абай облысындағы Лапа төртке жүздеген волонтер барды. Жұмыла көмек көрсетті. Солардың бірі Ислам Фархадов. 20 жастағы жігіт көзі көрген қорқынышты көріністі әлі ұмыталар емес. Өрттің екінші күнінен бастап болған болатынбыз. Сол кезде қаншалықты қиын болғанын негізінде қазіргі әлеуметтік желілермен, видеолармен жеткізу қиын. Себебі ол жердегі әсер басқа, ана жердегі қорқыныш деген ол мүлде бөлек зат. Волонтерлер таңнан кешке дейін, түннің ортасына дейін сол жерде қызмет көрсеткен болатын. Өрт сөндірушілерге, орман қызметкерлеріне таңғы ас, кешкі ас деген сияқты заттармен көмек көрсетті. Сонымен қатар ол жерде қарапайым қара күш, қол көмекпен көмек көрсеткен болатынбыз. Елімізде үй ішімен ерікті болып жүргендер де бар. Мысалы, Атбасар қаласында тұратын Лутошкиндер отбасы 2014 жылдан бері волонтерлер қатарында. Ерлі зайыпты Андрей мен Марина міне осымен 10 жылға жуық қайырымдылық жасаудан қол үзбей келеді. Мы реализуем самые различные волонтерские проекты. Біз әртүрлі жобаларды жүзеге асырып жүрміз, оның ішінде балалар мен қарияларға көмек, экологиялық бағыт пен медицина, тарихта бар. Қай жерге көмегіміз керек, біз сол жерден табыламыз. Мұндай мысалдар айта берсек көп бізде. Қазақстанда 200 мыңнан астам ерікті бар дейді десеп, олар қоғамға пайдам тиесе екен дейді. Елдегі түрлі табиғат апаттарында алдыңғы шепте жүреді. Тоңғанды жылытады, аш құрсақ адамды тойдырады. Адасқанды шар құрып іздейді. Коронавирус пандемиясы кезінде үйден шыға алмай отырған мұқтаж жандарға дәрі-дәрмек пен азық-түлік тасыған да осылар. Президент еріктілерді мейірімділік елшісі, ізгіліктің жаршысы деп атады. Волонтер болу бұл ең алдымен патриотизмнің, яғни отаншылдықтың жарқын көрінісі. Бұл адамгершілік құндылықтарын бәрінен жоғары қоятын жандардың өмір салты. Еріктілер өнегелі істері арқылы қоғамды дамытуға зор үлес қосады. Қазақстанда еріктілер қызметі жан-жақты дамып келе жатыр. Бұған мемлекет тарапынан қажетті жағдай жасалып жатыр. Мен өзім еріктілерді барынша қолдаймын. Сіздердің табанды жұмыстарыңызды жоғары бағалаймын. Осы саладағы барлық бастамаларды қолдаймын. Мемлекеттік қолдаудың бір көрінісі 2020 жыл елімізде волонтерлер жылы деп жарияланса, былтыр волонтерлік қызмет туралы заң қабылданды. Қазволонтер.кз сайты іске қосылып, қалаған адам ерікті атануға мүмкіндік алды. Астанада Орталық Азия волонтерлер хабы құрылып, оған бірнеше елдің еріктілері топтасты. Сондай-ақ біздің волонтерлер Иордания, Кения, Таиланд және Түркия елдеріне арнайы барып тәжірибе жинақтады. Осы тұста мен Қазақстан еріктілеріне қолдау көрсетіп жүрген Біріккен Ұлттар ұйымының өкілдеріне алғыс айтамын. Жалпы қазір әлемде 1 миллиардтай адам волонтерлікпен айналысады екен. Яғни жер бетіндегі әрбір 8-ші тұрғын ерікті деген сөз. 2019 жылы Қазақстанда 50 мың ғана ерікті болса, бүгінде бұл көрсеткіш 4 есеге өскен. Олардың басын қосып, берекелі іске бастайтын ұйымдардың қатарында 700-ге жуықтап қалды. Қазақстан қазір эко-волонтерлік, IT және инклюзия бағытында көш бастап келеді. Әр азамат еліміздегі ерікті бола алады. Жаңағындай волонтер болып көмек көрсете алады. Себебі мүгедектігі бар азаматтар, арбамен жүрген азаматтардың өздеріне ылғи көмек керек. Далаға шығу, лифтке кіру, машинаға отыру. Астанада өткен халықаралық волонтерлар форумына Біріккен Ұлттар ұйымының өкілдері де қатысты. Еріктілер бағдарламасының үйлестірушісі Тойлы Құрбановтың сөзінше, волонтерлік қазір түрленіп келеді. We see more countries adopting laws on volunteering. Біз көптеген елдердің волонтерлік туралы заң қабылдағанын көріп отырмыз. Жыл сайын жаңа ұйымдар ашылып, еріктілер қозғалысы жылдам дамып келе жатыр. Соңғы жылдары әсіресе онлайн волонтерлік пайда болды. Жыл басында Түркия мен Сирияда болған зілзала кезінде зардап шеккендерге еріктілер алғаш болып осы желі арқылы көмек көрсетуге келді. Мейірімділіктің өлшемі мен сипаты жоқ. Оны көшіріп те ала алмайсың. Дегенмен көрші өзбек ағайынның өз айтары бар. Туризм волонтерство дегені бар. Например, қандайдыр бір шет елден бізге келеді.
көбінчесі білмейді біздің қаламыз қандайлығын. Бұл бір. Екіншісі бізде тағы медики волонтері деген бар. Көбінчесі бізде енді қазір біліп тұрсыздар, өте ыстық болады бізде. 45 градусқа шейін, бұл кездер 65-ке дейін де шығады. Сол пайдтен, например, көшеде жүрген қара адамдарға қандай көмек жасауды, бірінші помощьты қандай беруді, қайға апаруды сондай дейін біз үйретеміз. Президент еріктілерге бір реттік емес ұзақ мерзімді грант беру мәселесін айтты. Волонтерлік қозғалысты өркендетудің жаңа жол картасы әзірленбек. Дегенмен жергілікті атқарушы органдардың еріктілерді қолдаудағы ең жарлығы басым. Решили пока на бумаге, да? Мемлекет волонтерлік ұйымдарға құрал жабдықтар мен жиналған азық-түлікті сақтайтын қойманы тегін беру керек болған. Алайда бұл әзірге тек қағаз күйінде қалып отыр. Сондықтан жергілікті атқарушы органдар бұған бейжай қарамаса екен дейміз. Бұдан бөлек ресми тіркелген еріктілерге мемлекеттік сақтандыру болса дейді. Себебі олар өз өмірін қатерге тіге отырып, апат ошағына немесе басқа да қауіпті аймақтарға барады. Қалай дегенмен де, біздің қоғамда қайырымдық жасаудан, жанашыр болудан тартынып қалмайтын үлкен топтың, үлкен күштің бары қуантады.